Жоқ, Так сіз что сөз көттер жауап берсе, жамандады деп сұрақ. Так что көттеріңді қысыңдар, орыстар жамандамай. Орыстар біздің қазақтың арасында мың есе адам олар. Қалай мың Не есе не адам? қорлық орыстардан Неме не бөліп отырсыз адамдарды? Не Ұлтқа. жамандық көрдіңдер орыстардан, айтыңдаршы? Кім сізге айтты орыстан жамандық көрдік деп? Енді неге жамандайсыңдар орыстарды? Кім жамандады, сіз айтпайсыз ба енді? Кім Именно жаман? сендер жамандайсыңдар ғой бәрін. Қалай? Қазақтың бәрі жамандайды орыстарды. Причем тут орыс? Бірінші өздерін жетістіріп алыңдар, түсіндіңдер ма? Орыстарды Не жамандамай. туралы айтып отырсыз сіз? Сіз конкретно обосновать етпейсіз ба, не туралы айтып отырсыз? Сендер не айтып отырсыңдар, мен де соны айтып отырмын. Кім жамандады? Жоқ, кім Қалай? жамандапты орысты? Сіз естідіңіз ба орыс жамандағанын? Біз ұлтқа бөлінбейміз бұл жерде. Қашып кетті ғой мынау. О, ана бірдеңе ғой, аузына келген жазып отыр.